Лагерьді таңдағанда ата-ана нені ескеру керек? Меңгерушісі кім дегенге ең бірінші орында қараймыз. Мен өзіңнің ниетіңмен келдің бе, әлде сені ата-анаң жіберді ме деп сұраймын. Бір ай ма, екі ай ма, 20 күн бе, әлде сол толыққанды 3 айында да лагерьде болу керек пе? Баланы үздіксіз бір жерде 3 ай бойы ұста, ол өте қиын нәрсе. Доста тауып қана кетпейді. Құранға түсіп, өздігінен лагерьді бітіргеннен кейін үйінде Құран оқи алады. Бір баланы осы бір лекте 3 аптада Құранға түсіруге мүмкіндік бар. Бұның барлығы кішкентайынан тәлім алып жатқан бала үшін болашақта үлкен мектептің жолы болмақ. Мейірім, шынайылық және баланы жақсы көру керек. Баланы сүю керек деп айтқан пайымыз осы. Ассаламу алейкум, армысыздар қадірлі көрермен, сіздермен бірге жұмадағы жүздесу. Бағдарлама тізгінін ұстайтын мен Ақтолқын Тажикова. Бүгінгі біздің студия қонағымен таныс болыңыздар. Сүлеймен ата мешітінің ұстазы Исаева Алтынай ұстаз. Қош келдіңіз. Рахмет, Алла разы болсын шақырғандарыңызға. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух баршаңызға. Алтынай ұстаз, енді бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз жазғы маусым ғой қазіргі таңда. Балалар қалай демалады, қайда демалады, жалпы жазғы уақытта қалай тиімді пайдалану керек, осыған арнап отырмыз. Енді өзіңіз көп балалы анасыз, мешітте ұстасыз дегенде, шәкірттерді тәрбиелеп жатырсыз. Жалпы жазғы демалыс деген кезде ең алғашқы сіздің көз алдыңызға не елестейді? Бала мысалы, міне біз демалысқа шығамыз, демаламыз деген нәрсені естисіз ғой, сол кезде сіз қалай жоспарлай бастайсыз? Балалардың асыға күтетіні осы жазғы демалыс. Ұзақ оқудан кейін, қаншама еңбек терлерін төккеннен кейін жазғы демалысты асыға күтетіні анық. Енді оны қалай жоспарлау керек деген мәселеге мен мынадай нәрселерді айтар едім. Ең бірінші, баланың жан-жағын дамыту мақсатында, бала басқа жаңа адамдармен танысу үшін, жаңа таныстықтар үшін баланы жаңа ортаға қосу керек. Мысалы, мектептегі лагерлер бар, бізде мешіттерін ашқан лагерлері бар. Сонымен қатар, мен бүгін оқыдым, осы не үшін арнай ізденіп, сол кезде, мынадай нәрселерді көрдім, біздің үкіметтің тарапынан кейбір балаларды арнайы сауықтыру орындарына жібереді екен. Оның әрине пайдасы өте үлкен. Сонымен қатар, демалысты, ата-аналар көмісе жұмыста болған кезде, балалары үйде өздері қалып қояды, олардың бос уақыты көп болады, олар сол кезде не істейді, әрине телефонмен отырады. Сол уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында негізі осы тарықтан шығатын жолы сол лагерь. Ең бірінші орында лагерь. Өзінің қатарластарымен бірге ол жақта ойнайды. Ата-аналар, мен ойлаймын, ол жерде әрбір ата-ана өзінің балаларын демалыста бір мәдениет үйіне, немесе музейге, немесе театрге апарып жүреді деп ойламаймын. Осындай лагерьлерді пайдаланып, тәрбиешілерді пайдалану арқылы осындай мәдени жерлерге бара алады деп ойлаймын. Мысалы, музейге барады, біздің Ақтөбеде планетарийге барады, сосын жаңадай суға түсу орындарына бара алады. Жақсы, түсінікті. Енді лагерьді айтып тұрсыз ғой, ұстаз. Лагерьді таңдағанда ата-ана нені ескеру керек? Түрлі лагерь бар екенін білеміз, иә? Қазақстанның кез келген бұрышында деген секілді. Балаға бірінші қауіпсіз болу керек деп айтамыз. Тағы қандай нәрселерді ескеруіміз керек? Баланың жасын ескеру керек па, ұстазын ескеру керек па, яғни жетекшісін ескеру керек па, ол жерде ұстазы болғанда? Сұрағыңыз түсінікті. Енді бұл жердегі ең бірінші мәселе, сіз балаңызды қай жерге жіберіп отырсыз және кім, оның басшылығындағы адам кім. Мысалы, біз балаларды тіпті бір балабақшаға бергеннің өзінде оның меңгерушісі кім дегенге ең бірінші орында қараймыз. Мысалы, меңгерушісі қатты болса, ол өзінің қол астындағы адамдарға да жауапкершілікпен балаларға дұрыс қарауды тапсырады.
Сол сияқты лагерде де солай. Және лагерде қарайтын нәрсеміз, оның қаражаты лагер қаншалықты қымбат болса да, егер де сол жердің жады пікірлер жақсы болып жатса, өзіңіз сол жерге сенімді болсаңыз, беріңіз келіп тұрса, қанша жерде қымбат болса да бергеніңіз жақсы. Өйткені біздің Абай атамыз айтады, балаларыңызды оқытқыларыңыз келсе, яғни балаларыңыздан мал аямаңыздар дейді. Мал аямаңыздар. Сондықтан енді мен ойлаймын, қымбат жердің ақшасына қарай оның сапасы жақсы деп ойлаймын. Ең алдымен жа бағдарламаға қаралады, алдын ала бағдарлама жасалады. Сол бағдарламада балаларды қайда алып барады, қандай ойындары бар. Ол жерде тек қана мүмкін балаларды тек қана физиологиялық қозғалыстары болуы мүмкін. Бізге онымен қатар не керек? Білімі де керек, интеллектуалды сайыстар да керек. Ондай ойындар бола ма, болмай ма, психологтар бар ма ішінде, сол сияқты. Және сонымен қатар жаңа айта кететін нәрсе жас ерекшелігі бар. Бізде мысалы балаларымыз үлкен кісімен, үлкен кісілер ғана өз кішкентай баламен немесе өзінен үлкен жасты адамдармен сол кісінің дәрежесіне сөйлесе алады. Ал балаларда ондай нәрсе жоқ. Сондықтан әр қайсы балаларды топ-топпен бөлген кезде өзінің теңімен бір-бір жасты балалармен бөлген абзал. Жақсы. Енді қалай болатындығын айтып отырсыз ғой, ол жағы түсінікті болды, иә. Мән мағынасы, жаңағы оның қалай болатындығы, балаға қалай әсер ететіндігі ол да айтылып отыр. Енді қараңызшы, мына жасқа байланысты айттыңыз. Әр баланың топқа бөлу мәселесі бар, иә, ол да түсінікті. Енді осы лагерді таңдаған кезде оның мерзімі болады. Мысалы, балада 3 ай демалыс қой, өзіңіз ұстасыз, сұрайыншы осы жерде. Бала қанша уақыт негізі лагерде болған дұрыс? Бір ай ма, екі ай ма, 20 күн бе? Әлде сол толыққанды 3 айында да лагерде болу керек пе? Жоқ, ол деген балалар деген өте тұрақсыз ғой. Бір нәрсеге бір жерде отыра алмайды балалар. Сондықтан оларға үнемі өзгеріс қажет. Мысалы, сіз маусым айында бердіңіз. Содан кейін балаға үзіліс керек. Міндетті түрде арасында үзіліс болса, тағы да егер де өзі үшінші легіне барамын десе, бала міндетті түрде баламен сөйлесу керек. Бала өзі қалап тұрса, егер де екінші легіне барамын деп ол жақтан өзіне жақын достар тапса, онда жіберуге болады. Ал баланы үздіксіз бір жерде 3 ай бойы ұстау, ол өте қиын нәрсе. Оған деген мүмкін сіз өзіңіз балаңызбен үйде отырып бір дайындық жүргізерсіз, балаңызбен ойнарсыз. Өткен Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям да өзінің бала тәрбиесінде айтады, бір 5 жасар баламен өзі су шашып ойнаған дейді. Және балаларға өте мейірімді болған, әрбір тентектігіне сабырмен қараған дейді. Ешқашан ұрыспаған да, ұрмаған да, тіпті бір тентек баланы көрген кезде қолында мисік болған екен, осы мисікпен сені, егер де мен Алладан қорықпаған жағдайда сені мына мисікпен түртіп жіберер екен, түртіп жіберермін деген екен. Сондағы қол жұмсау түгілі түртіп жіберуді айтқан. Ал сондықтан біздерде балаларымыздан сұрауымыз керек, сөйлесуіміз керек. Егер де өзі қалап тұрса, онда жіберуге болады. Ал егер де қаламаса, негізі бір орында баланы. Жақсы. Енді мына қалалық жерде тұратын тұрғындар көбінде мектеп аяқталғаннан кейін бірден ауылға жіберу деген басталады. Жаз басталды ма, ауылға барасыз. Кәдімгідей, ол бір шартты нәрсе секілді. Мен жұмыстамын, сенде ауылға бару керексіңдер. Шайдан кейін қайтасыңдар деген секілді нәрсе бар да. Осы қаншалықты дұрыс нәрсе, немесе бұрыс нәрсе? Бала ата-анасының жанында болу керек деп ойлаймын. Ол өзімнің жеке ойым. Қаншалықты ата-анасы жұмыста болса да, ол кешке қарай үйіне келген кезде ата-анасын көреді ғой. Енді оның екінші жағы да бар. Балалар деген жағдай топырағы бар, жердің, ол да адам денсаулығына пайдалы, иә. Сосын суы бар, иә, ақ бар, құрты бар, сүті бар, айраны бар деген секілді сондай жағымды пайдасы тиетін жақтар бар. Сын, кез келген нәрсенің екі жағы да бар, оны ескеруіміз керек дейсіз ғой, тамаша. Енді ұстаз ретінде мынаны айтайықшы. Осы еліміздің кез келген түкпір-түкпірінде жыл сайын дәстүрлі түрде имани жаз атты лагерь ашылады. Өзіңіз сол лагерді жүргізіп келе жатырсыз мешітіңізде.
Жалпы бұл лагер қандай лагер? Кімнің бастамасымен құрылған? Кімдер келе алады? Қанша жаста? Ұл балалай бөлік пе? Қыз балалай бөлік пе? Жалпы талап тәртібі қандай? Бұл лагердің мақсаты қандай? Соған келейікші. Бас муфти Наурызбай қажы Тағанұлының бастамасымен жыл сайын өтетін имани жаз атты лагерь. Осы жылғысы имани жаз 2023 әр мешітте өтеді. Мен өзімнің жұмыс жасайтын мешітім Сүлеймен ата мешіті. Бізде осы оқу біте салысымен осы маусымның 5-інде басталды. Ер балалар және қыз балалар бөлек оқытылады. Бұл лагердің негізгі мақсаты, балалар мектепті бітіргеннен кейін осы жазғы уақытын тиімді пайдалану мақсатында, өзіміздің түп тамырымыз енді ислам діні болғандықтан, дінді балалар кішкентай жасынан бастап өздерінің бойына сіңіру. Сонымен қатар біздер әртүрлі шаралар ұйымдастырамыз, осы шараларда діни біліммен қатар ұлттық құндылықтарымызды насихатталады. Сонымен қатар бізде әдеп болады, балаларға намаз, ораза секілді дәрістерді үйретеміз. Бұның тағы да бір пайдасы, үйде ата-аналар өздерінің жағдай, діни білімі болмаған жағдайда, өздерін балаларын үйрете алмайды ғой. Сондықтан осы ұстаздарды пайдаланып, балаларына кішкентайынан бастап бойына сіңіреді. Сонымен қатар, қанша жерден ата-анасы біліп тұрса да, діни білімді өзінің баласына келген кезде шамалы сабыры таусылып қалады да. Мен өзімнен өткен жағдай, басымнан өтті осы жағдай, балама қанша жерден үйретейін десем де, ол өте қиын болды. Өз балаң болғандықтан арасында ұрсасын, жаңағыдай түрт жібересің деген секілді. Ал мен өзіміз енді басқа балаларды оқытқандықтан өте сабырлы боласың. Балаларға көркем түрде үйретесің, оларды да сабырлыққа, шыдамдылыққа баулаймыз сонымен қатар. Бір жерде отырып, өзге тілді 5 жастан бастап үйрену деген өте қиын әрине. Бірақ балаларымыздың кішкентайынан бастап үйренуі тасқа жазғандай болып, естерінде жақсы қалады. Жақсы, енді дін мен дәстүр қабысқан лагер деп жатасыз, имани жаз 2023-ті. Дәсті тұрғысынан неле өткізіп жатыстасыздер? Ойындар емдастырастыр ма? Әлде мәдени танымдық дәстілі түрде саяхат емдастырастыр ма жалпы? Не болып жатыр ол тұрғыда? Біздің лагерде балаларды бірінші сергіту ретінде, өткені балалар деген отыра берсе, олар деген сабақ оқи берсе, шаршап кетеді да, уже жыбырлап бастайды. Жыбырлаған кезде олардың миларына еш нәрсе қонбайды. Сондықтан біз оларды лагердің екінші аптасында саябақ қалып барып, ойнаттық, сөйтіп, сергітіп, міне бізде осындай болады деп оларды қызықтыру мақсатында. Екіншісі бізде құрбан айт. Тойланды, сосын мен әрбір дәрістен кейін 3 сағат дәрісіміз болады, 2 сағат, 3 сағат кейде сол дәрістерден кейін міндетті түрде балаларды ойнатамыз. Олар сол сабаққа келгеннен кейін ойынды күтіп отырады да, арнайы асық ойнаймыз, асық ойындарын арқан тартыс болды. Сонымен қатар бізде жаңа баланың өзіміздің де балалық шақта ойынымыз ақсерек, көксерек, соны өте қатты ұнатады балалар, соны ойнаймыз. Сонымен қатар енді болашақта әзір барған жоқпыз, болашақта жаңадай мәдени орындарына апару жоспарымызда бар. Тамаша. Әрине, осы имани жазға байланысты мешіт ұстаздарының лагерді қалай ұйымдастырып жатқанын қазіргі таңда тіптен әлеуметтік желіден де көріп жатырмыз. Қазақстанның кез келген түкпіріндегі осы мешіттегі ұстаздарымыз ер балалары да болсын, қыз балалары да болсын түрлі танымдық желіге апарып, бір сабағы бір сабағынан ерекше болып, тіптен TikTok желісінде олардың қалай сабақ болып жатқанын, лагерінің қалай өтіп жатқанын көз көріп жатты. Бұл да бір ерекше үрдіс деп ойлаймыз. Енді қазіргі таңда екінші маусым болып жатыр, сіздер бірінші маусымды керемет аяқтадыңыздар. Аяқтадық. Бірінші маусымды аяқтап, тәжуитті аяқтап, Құранға түскен балаларымызға Құранын сыйладық. Алғыс хатпен ата-аналарын марапаттадық, осындай балаларды жіберіп, ынталандырып отырғанға сонымен қатар әрі қарай жалғастырсын деп, балалар талпынсын деп, әрі қайсына кішігірім сыйлықтарды бердік. Тамаша, бала көрген жасайды демекші, тәлім тәрбие
талбесіктен дейміз, е? Бұның барлығы кішкентайынан тәлім алып жатқан бала үшін болашақта үлкен мектептің жолы болмақ. Енді сөз басында айтып жатырсыз, Құранға түсті деп. Қанша уақытта бұлар Құранға түсіп жатыр? Нөлден бастап келген балалар ғой, әріп танымай. Иә, ол балалардың көмісе алғырлығына байланысты болады. Және мен балалардан келген кезде үнемі сұраймын. Сен өзіңнің ниетіңмен келдің бе, әлде сені ата-анаң жіберді ме деп сұраймын. Сол кезде ата-анам жіберді деген балалар көбіне пассивті болады да. Ал өзі келгендер бір күн әріптерді бер жіберем, жаттатып, екінші күн әріптерді жаттап, сол күні қосып оқып кететіндер де болады. Ал кейбір балалар бар, жүреді соғысып, иә, оларға көп еңбек төгу керек. Олмен жеке, ол баламен жеке отырып, ұзақ дайындалу керек. Иә, ол деген негізі бір баланы осы бір лекте 3 аптада Құранға түсіруге мүмкіндік бар. Тамаша. Енді қараңызшы, мына лагердің бір ерекшелігі жай ғана ойнап, доста тауып қана кетпейді. Құранға түсіп, өздігінен лагерді бітіргеннен кейін үйінде Құранын оқи алады, иә? Ол үлкен плюсқа аударсақ. Енді екінші мәселе бар. Алдында осы лагерді өтіп жатқан нәрсесін көрген кезде ата-аналарға өз ата-анасына дұға жасауды үйретіп жатыр екен, кішкентай балаларға. Оның өзі тамаша ғой, баланың өз ата-анасына дұға жасауы. Кейде сол нәрсені біз ескере бермей жатамыз. Осы секілді басқа да қандай нәрселе болып жатыр? Алланың 99 есімін жататасыздар, иә, сіздер? Лагерде сонымен қатар жаңағыдай өзіңіз айтып өткендей Асмаул Хусна, Аллах тағаланың 99 көркем есімдері жатталады. Сонымен қатар қосымша дұғалар тамақтан болғаннан кейін, және тамақ жеу әдебі деген секілді сабақтар өтеді. Сонымен қатар ең бастысы бізде сира бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өмір баянын балаларға үлгі болсын деп, сол сабақты міндетті түрде сабақтан кейін қосып отырамын. Міндетті түрде сира айтылады балаларға. Тамаша. Енді бұрынғы бірінші лекті бітірдіңіздер, баланың қызығушылығын байқадыңыздар. Лагерге келген бала нені қалап келеді екен? Не үйренгісі келеді? Сізбенен ұстаз ретінде сөйлеседі ғой, бәрібір де әр баланың өзінше бір балалық қиялы бар. Осы лагерге келгеннен сені көрсем екен, білсем екен деп келеді, иә? Менде кеше мынадай жағдай болған. Енді екінші сынып оқитын оқушым үйіне барып анасына айтыпты. Мен немесе мына ертең екінші класты оқимын, немесе лагерге бар деп таңдайтын болсаңыз, маған таңдау берсеңіз, мен лагерге барамын деп айтушы едім депті. Мен араб тілін оқығым келеді деп. Сондай оның қызығушылығы бар да ол баланың. Балалардың ең бірінші қызығушылығын ояту балаға көркем мінез. Иә? Онымен жақсы сөйлесу, жылы-жылы сөйлесем, жыланда іне шығады демекші. Балаға зекіме қанша жерден тентек болса да ұрыспаймын мен де. Сосын көркем мінез арқылы баланы өзіне тартып, сонымен қатар екінші орында көркем мінезден кейін оқу емес, ойын тұрады. Ойын тұрады. Ойын арқылы қызықтырып, сол ойынның ішінде, бізде жаңа ойын деген кезде физиологиялық жүгіріп ойнау емес, баланың әріптерді ойын арқылы жаттату балаларға. Мен арнайы стикерлерге түрлі түсті қылдырып, әріпте жазылған және қосу жазылған соларды балаларға міне рет-ретімен кім тезірек айтады, кім тезірек орнына қояды деген секілді секундқа жаштыру арқылы солай балаларға үйретіледі. Тамаша методика екен. Енді басқаларға да бұл методикалар үлгі болып қалар. Бұл сұхбатты көріп отырғаннан кейін. Әрине енді әр бала біздің болашағымыз. Осы салада еңбек етіп келе жатасыздар. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз әрине. Енді өзіңізді жаңа сөз басында таныстырған кезде көп балалы ана деп таныстырдық. Жаңа үйдегі баланың түзі басқаша болатындығын айттыңыз. Өз балаңа тәлім берген, әсіресе ұстаз болған басқаша, ал өзгенің баласына сабақ берген жеңілірек деп таға алдыңыз, иә? Енді көп балалы ана ретінде айтыңызшы, өзіңіз балалардың жазғы демалысын қалай ұйымдастырып жатырсыз? Көп бала ғой енді сізде, бір бала мысалға шүкір, бірнеше бала деген. Аллаға шүкір, 4 балам бар. Біздің үлкен ұлы медреседе, оның Құран жаттауға икемі бар жоғын білу мақсатында мектептен кейін осы медресеге беріп отырмыз Құран жаттауға. Баланың қабілеті сол нәрсеге Құран жаттауға бар ма, жоқ па білу мақсатында медресеге бердік. Егер де
оған қабілеті болмай жатса, әрине, спортқа, немесе сурет салуға деген секілді басқа нәрсеге өзінің еркімен бұйыртса береміз. Бірінші, бізде сынақ кезеңдейік баламызда. Ал қалған ұлдарымыз, олар балабақшада. Балабақшадан кейін баламен бірге уақыт өткізуге тырысамыз, әртүрлі ойын сауық орындарына алып баруға бірге уақыт өткізуге. Тамаша, енді баламен бала болу керек деп те айтып жатамыз. Бала тәрбиесіне келген кезде осы жазғы маусымда қанша сағат біз балаға уақыт арнауымыз керек? Иә, бәріміз түземіз, жұмыстамыз десе де балаға арнайы уақыт бөліну керек қой? Иә, әрине, балаға уақыт бөліну керек. Баламен ойнау қажет. Біздің Пайғамбар Саксаламның өмірінде де бар, өзінің немерелері Хасан Хусейнді ойнатқаны, арқасына салып, мана жоғарда айтқанындай су шашып ойнаған және әрбір баланың тентектігіне сабырлықпен қараған. Біз де осының өнеге алып, үлігі тұтып, баламызға көңіл бөлуіміз қажет. Балаға тек енді жұмыстан келгеннен кейін бір сағат баламен шын жүректен көңіл бөліп, шынайылықпен ойнағанның өзі балаға бірталай жетеді. Яғни бала мейірімге қаны өссе, ол керемет демалыс дейсі ғой. Мейірім, шынайылық және баланы жақсы көру керек, баланы сүю керек деп айтқан Пайғамбарымыз. Тамаша. Енді бүгінгі хабарымызды сіздің ізгі тілегіңізбен, ата-аналарға кеңесіңізбен қорытындысақ. Өзім сияқты көп балалы аналар болса, балаларыңыздың уақытын осы кішкентай шағын, балалық шағын тиімді өткізуге тырысыңыз. Балалар тез өсіп кетеді. Әрбір шақта оның өмірінде, баланың өмірінде ата-ананың, оның ішінде ананың рөлі өте жоғары. Сондықтан ертең балаңыз өскен кезде мен анаммен немесе әкеммен осындай қызықты шақтарым болды, біз осылай ойнағанбыз деген секілді баланың естеліктері болу үшін және ол ертең өзі отбасы құрған кезде өзі осындай заттар жасай алу үшін біз қазірден балаларымыз үшін еңбек етуіміз керек. Олармен көбірек уақыт өткізгеніміз жақсы. Балаларыңыз аман болсын, денсаулықтары мықты болсын деймін. Өздеріңіздің де ата-аналардың да істеріне береке тілеймін. Осы діни білім өте маңызды, діни білімді балаларыңызға беріңіздер деп айтқым келеді. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Әмен, айтқаныңыз келсін. Алтын уақытыңызды бөліп, бүгінгі тақырып аясында сүбелі сұхбат бергеніңізге рахмет айтамыз. Жұмыстарыңызға тек қана толағай табыстар тілейміз. Қырандарыңызға рахмет. Амандықта, саулықта, келесі эфирде жүздескенше ағайын.